аларыңыздар, тыңдарман оқырман қауымдар. Бүгінгі енді бір тақырыбымыз осы қазір ата жолында. Бірақ сол ата жолын осы меңгеруге тырысқан. Ата жолында мына тақуалық біздің ата жол жазбаларымен байланысты. Сол осыны айтып атқан, сөйлесіп атқан біздің тәжірибелерімізден, біздің өзі өткен жолымыздан, біздің қателіктерімізден ұлғал ізденіп атқан қауымдар бар. Баршылық қазір көбейіп келеді. Сонымен бірге қазір бізге ата жолының бұл енді айналып келгенде тылсымның үнімен байланысты, әр уақытына қарай түсірген үннің көзінің белгілі бір сол аяндық жүйесі болады, белгілі бір хабарлары болады. Баста маған аманат түскен тылсымның мың есігін ашасың деген, сол мың есік деген ол енді осы адамның осы ғылымменен, қазақ халқының білімменен, қазақ халқына берілетін осындай Алла Тағаланың беріліп жатқан несібесімен байланысты. Бұның ар жағында тек күліп тұрып, бұның ар жағында біз әлемге танымалдық, танымалдықтан әлемнің ашылмай жатқан құпияларын меңгеру тұрып, бұның ар жағында біздің қазақ халқының мына ұлтын қазіргі өте азғындап төменгі дәрежеге түсіп кетті, оны қайтадан дәрежелеу, қайтадан мына нәсілдік қуаттарды арттырып отыр. Сондықтан бұны бір жақты қарамай, жан жақты қазір қарауға біздің әзір ақылым жетпейді. Сосын жеке-жеке қысқаша баяндалады әрбір бір оқиғалар, әрбір амалдар. Сонымен көбісі сол амалдарды жеке-жеке орындап, тағы әрі қарай мынау жан жақты болу, жан жақты соның бәрін қосын басын біріктіру дендің бірлігінен соң оған әзірге көзің шамалар жетпей жатыр. Біздің де қазір ондай дайындай қойған біздің шәкірттеріміз, олар қосылған қызмет жасайтын, ақпарат алып беретін аққусан қаларым жетіспей жатыр. Бар бағаның өзін жоғалтып алып жатырмыз. Өйткені қазір қоғамдағы біздің ел білушілердің, білімді қауымдардың ұстанған саясаты біздің қазір ата жолын өрістетіп өркендетуге мүлде қайшы. Сырттай қарағанда бәрі рухани жаңғыру дейді, ата дәстүр дейді. Ал егер ішкі өміріне қараған кезде бізге қараша керінше осы кедергілер қойып, барлық жерде кедергілер бар, тосқауылдар бар. Біздің шәкірттеріміз қазір орамалмен, әйелдерді орамалмен жүргізу, еркектерді бас киіммен жүргізу мүмкін емес. Өйткені қазір мекемелердің өзінде де жалаң бас жүру деген әдетті қалыптастырған. Бұл біздің мына арсыздық саясаты, бұл әбілестің алған өткен жобасы. Әйелдер туралы тіптен мүмкін емес. Осындай өзінің меңгергісі келген қасиет жолына түскісі келген, өзінің өміріндегі бір жамандықтарды кетіргісі келген, тегін түзеткісі келген әйелдеріміз болса, олардың тіптен қазіргі жұмыс істейтін орындарында тіптен жалтарса қабылдамайды. Отбасында тағы да осындай көп келеңсіздер, үлкен болса өзі келіннің оны істемейді, өйткені жұмысы сондай, я қоғам сондай. Оның бәріне айналып келгенде біздің білімді қоғамымыз, біздің қазір ел басшылары қайта соларға дем беріп, бұл деген бір ескі салт, біз жаңадан қазақ боламыз деген керінше біз нәсілімізді аздыруға қазір қызмет жасап жатыр. Осындай жағдайларда біздерге әрине жан жақты қиындықтар, майда нәрселерден қиындық болғаннан кейін біз негізгі ата жолына байланысты маңызды істерді атқаруға, маңызды амалдарды орындауға біз әлі жете қойған жоқпыз. Ол ең басты маңызды амалы ол мына шындықты хабар келтіру. Жалғыз мына қазір біз қазақ халқына көбейткен жалған көріп келдік деген бар. Сол жалған көріп келді жоюға, соғысуға мына өзі діншілер, мазхабшылардың өзі, бізге мына тарихатшылар бар, осылардың өзі кедергі келтіреді. Себебі бұған діннің көмегінсіз, діннің тақуалықсыз, бір сөзді мейлі масқа болсын, мейлі тарихатшы болсын, мейлі басқа жағдай болсын, бір сөзді, бір ұғым, бір көзқарасы болмайынша оны соғысып жеңе алмаймыз. Өйткені олдындай мына көріп келдік деген тек қана мынау адамдар болжау емес, көріп келдік қазір мына білімнің қоғамның арасында кең етек жайды. Қазір көріп келсіз, көріп келдікті болжам айтпайтын, тіптен көшеде жүрген мына қолына қалам ұстаса болды, көшеде жүріп қана өзінің көлігін жүргізе алмай жүргеннің өзі сайттың бетінен шығып көріп келдік, елді қалай басқару керек, қазақтың болашағы қалай болу керек деген сияқты осындай мәселелерді қозғап, елдің басын қатырып, ойын пысқау, бұрға
осы бәрі қызмет жасапватыр. Қазір біздің осы ақын жазушыларымыздың бәрі қалайда қазақтың осы ата жолын меңгеріп беруге, біздің осы мына жан жақты барлық саланы қамтитын қасиеттер жүйесін құруға жерінше кедергі келіп жатыр. Сол енді ол енді қазіргі түрде халқымыз енді сыртқы әсері болатын болса, енді ата жолының ішкі әсері бар. Ол ішкі әсері өзіміздің бұрынғы кезінде ақылдан ашылған аққулар бар. Онан кейін сол ақылдың қасында ең жақын болып жүргендердің қазір жалған бөр ашу деген, ол ешқандай да ғалымға да адамның бір ешқандай бір физиологиялық адамның мынау өрістік ешқасынан келмейтін сондай жалған мөр асу деп мынау жалған көріпкелдік, жалған көріпкелдік деген бұл енді терілікпен байланысты, терінің азуымен байланысты. Тері арамданса, жалаңбас жүрсе, әйелдер түн мойнынан жеп қоймаса, тері толық тазартпай, құранның үніне жалғанбай ешқандай да көріпкелдік ол дұрыс болмайды, бұл көріпкелдік қасиет қонбайды. Осындай жалған көріпкелдікпен айналысушылар көбінесе ауылдың кезінде болып, біз мынандай жастық шақтан өттік, нұр берді, нұр сол нұрдың бәрін сөзге айналдырды, қалайда таратты, бірақ сол кездердің өзінде жындар әлеміне жалғанып, сол кездердің қойдан мына бата шығару деген, сол кездердің өзінде халықты теріске бұру деген алдау осындай сол кездің өзінде жалғасты. Соның нәтижесінде ауылдың сынаққа түсіп, өзіне кетуіне қазіргі осы қазір керемет бізде жүрген, біз ауылдың қасында жүріп осындай керемет осы меңгеріп дегендердің өзі сол солардың жәрдемімен болды айналып келгенде. Соның арасында әне өзіміз де жүрдік, қанша ол күресумен күресудің жолын таппадық, керінше біз олардан жеңіліп отырдық. Міне әлде де қазір солар ояна бастады. Осындай жалған бата, жалған неменен тағы сауалдар тұрып жатыр. Осы тоқ көрген сөз құранға жалғанбай ма? Сол нені қайттан мына батаны меңгере алмай ма деп әрине ол бұл жерде мен ешқандай да бұның нем жоқ. Бұл жерде әркім өзінің еркіменен құранға да жалғануға да құдайға жақын болуға да өзінің несі бар мүмкіндігі. Бірақ ол мүмкіндік неге алла тағала қазір ата жолының үнін осы жазба түрінде арғымағын жаздырыватыр. Яғни қазір мен орындаушы менмін. Бұл жерде мен бұл жазған нәрсені мен бір жеке меншік өзін шығарған нәрсе емес, бұл халықтың мұрасы, бұл әруақтардың үні. Ал енді оны мынау жаңағы маған менің бір мені жүріп көргенге бола, менің бір сондай бір нелеріме бола, мүмкін пенде әртүрлі сөздерім бар шығар, әртүрлі бір келіспейтін қылықтар соған бола, ол ата жол жазбасын меңгермеу, рух жан туралы қабыл алмау, ол бәрі құранға жалғана алмайды. Мінекей бұл бірінші заңдылық. Екінші заңдылық мінекей мынау оны осыны меңгеру үшін ең басына тақуалық тазалық керек. Онсыз тері таза болмай, пиерден азат болмай, адамның денесіндегі мынау жеті өрісі, бой өрісі қалыптаспай, ол тағы құранға жалғану деген тағы тіптен ол ата жол жазбасында түсіну мүмкін емес өз дәрежесінде. Бұл мінекей екінші деп күніңіз. Үшіншіден бұл енді осындай дәрежеге жету үшін бұның бәрі көбінесе қорқынышпен байланысты пиерлік деген. Қазіргі пиерліктің ең бір жетілген түрі осы мынау теріс көріп келдік, және сол теріс көріктің нәтижесінде мынау қорқыныш, әртүрлі қорқыныштар бар. Ол қорқыныштар осы қазір біздің ата дәстүрімізге байланысты парыздар, біздің ата дәстүрімізге байланысты міндеттелген, біздің бабаларымыз меңгерген аманаттар, мирастар. Сол мирастардың, аманаттың ең бірі осы біздің киім кию әдебіміз. Киім кию әдебіміз. Сонан кейін таза арам тамақ жемеуіміз керек. Отымыздың басында дәретсіз, ешқандай жалаңаш әйел, балдарымыз да жалаңаш жүрмеу керек. Сол арқылы қазір пері жетілді. От өзің киініп алып, өзіңмен дұрыс алып, сол дастарханда болсаң сол үнімен, солар арқылы жалғана береді. Балдар арқылы пері деген өте бір қазір сондай дәрежеге жетті. Сөйтіп қазір осындай тоқтап қалып жатқан, меңгеріп аққулықты құранға жалған, соның өзінде қазір бой көзге түсіп, бір бейтараптыққа түсіп тоқтап қалып жатқандарымыз жеткілікті. Сонан кейінгі біз қанша біз не болғанмен де күнәден жаралдық. Қандай біз текті атадан жаралайық, аталарымыз дұрыс па, біз негізі күнәден жаралдық. Әр адамның ерекшелік тағдырларымыз бар. Сол тағдырлардың өзіміздің тазаруға байланысты, сол шыққан бала кезден көлеңкелеріміз,
және осын сол жақтан келетін бұрынғы өмірімен байланысты тағдырымыз өзімізге көлеңкелеріміз қайтадан қосыла бастайды. Осы қосылған кезде адамның күнәлік болмысы, адамда бір мынау көп нәрселер өшіріледі, сенімсіз күмән пайда болады, кеше ғана оқыған білімдерінің өзі қуаты жойылады. Сондықтан қанша сен оқып, білім алып, соған бір қуаттан керек шабыттанғанмен, ол сол көлеңкелер қосылған кезде сол білімдер жойылады. Яғни күшін азайтады жойылмағанмен де. Соған оқыдың ба, оқымадың ба, ол белгісіз қуат. Сондықтан үнемі ізденіп отырып, пайғамбарына айтқан құлшылықтың ең абзал түрі қандай дегенде, ол тоқтатпай жасаған құлшылық деп. Яғни бұл біздің ізденуіміз, оқуымыз, бәрі осы тақуалығымыз, бәрі күйін-күйінде оны үнемі тоқтатпай орындап отыру керек. Осындай байланыс кейбіреулерінен қазір сұрақтар туып жатыр. Мынандай мәсі міндетті түрде кию керек. Қазақтың бұл әйел адамдарда қолда білезік болу керек, шең ұзын болу керек. Мүмкін болғанша қалың киініп, терлетіп, сүйектегі де күнәлар шығару керек. Осындай жағдайда енді бұл жерде қазір мына қамшы мәселесі тұр. Мінекей қамшы мәселесі, мен мына осындай адам денесінде тұратын неше түрлі күнәлар шиқан болып шығуы мүмкін, әртүрлі қыспақ болуы мүмкін, әртүрлі ауру болуы мүмкін, оның артын қайтадан ауруханаға дейін апаратындай жағдайлар болуы мүмкін, дәрі ішкізіп қою мүмкін. Бұның бәрін адам өзігіменен соның бәрін төтеп, соны шыдас беріп жағам деген ол өте қиын нәрсе. Сондықтан міне үнемі мынау қамшы алып, содан кейін зираттап, сөйтіп құдайдың жәрдемімен ғана біз ондай бұрынғы ескі тағдырымызда жалған күнәлар, аурулар, азаптардан біз тез тазара аламыз. Бірақ осы қазір біздің тағы бір қателігіміз болды. Қателіктеріміз неден пайда болды? Көбіз көп ақтауларды осылай жинап алдық та, олар келіп біздің алдымызға келген кезде барып киінді. Сонан бір екі күн бұрын, я болмаса бір жеті бұрын сол киініп неғылды. Одан кейін үйіне барғаннан кейін сол қалай біз солай біреуінің күйеуі қар шықты, біреуінің балдары қар шықты. Сол бұрынғы халық таз қалпына айтып, орамал тартсам болды, былай тартсам болды деп жеңіл киімге айналды да қайтадан ол шыққан күнәларын өздеріне жалғап алды. Мінекей теріге жалғанып кетті, күмән салды, сол пейілдік дәрежесін қайтадан қорқыныш пайда болды. Сосын бұл не болды деген осындай әңгімелер болып жатыр. Енді оны меңгеріп, одан қалайда күресіп, әйтеуір соны толық киімін сақтағандардың да оларға да осындай өйткені оның бұрынғы жасаған мына тағдырмен байланысты күнәлері сол жақтан келіп еніп жатты, солар құртылмай жатыр. Яғни адам бір жайсыз ас ішкенде қандай жағдай болады, немесе тамақты тоя ішкенде қандай жағдай болады, осындай қамшыдан кейін осындай бір ахуалдар болады міндетті түрде. Соны көтере алмай жатыр. Оның бәрінің негізгі себебі осыған дейін әуелі қамшыға дейін бірінші ең қарапайым түрде осы дәретпен киімді меңгеріп, бойды әбден қалыптастырып, өзің мына сасық иістеріңді өзің терің қорталатын жағдайға жеткізу керек еді. Адам өзі еті тері сонда өз иіс сыртқа шығып қой, өзі қорытатын кезде қамшылағаннан кейін шыққан иістерді тез жағып отырады, оның бәрі жеңіл болады. Осындай әрі өзі бірінен бірі жалғасып кете береді. Сонан кейін көбісінде қазір осындай қамшы алуға, тазаруға келеді ақуығына. Бірақ бұлардың көбісінде тек қана осында біздің бейне жазу арқылы деген әрі тиіп қашып тыңдайды. Әр жерден осы мына біздің фейсбук бар, әнді сондай жерден қысқа қысқа мақалалар болса соларды оқиды да, мен о бәрін біліп алдым, маған керек еді. Әрине кейде бір мақаланың, бір жазбаның өзінде де көп нәрсені қамтып жазылады. Бірақ оның үнге тұрақты жалған үшін ата жолдың біз қанша 10 жылдан астам жазылған несін рет үнемі оқып отыру керек. Құрандың қазақшасының халифа, онда да халифа Алтай аудармасының оны міндетті түрде кем дегенде 15 рет оқу керек. Осындай дайындықтар жоқ болғаннан кейін, рухани мындай азық қуаты болмағаннан кейін, өзінен өзінің қуаттарын қондырмағаннан кейін рухани осындай жағдайда тағы да осындай кері шегініп кетеді, тоқтап қалады. Осындай бір кедергілер бар. Оны міндетті түрде мындай жағдайда сәтін аяқтан су шығады деп міндетті түрде адам бойы қалыптасқаннан кейін, ол киіммен қорғалғаннан кейін, ол өзің иісің өзіңде тұрғаннан кейін иіспенен тартылыс күші болады. Адам өзі
киіммен қорғаннан ана өзі сасық сезіне алатын болса, келінше ондай иіс шықпайтын болады. Себебі ол бірте-бірте тереңдей береді, теңдереңмен сол иістер енді терінен шығып жанатын болса, кейін терінің екі арасында жанатын болады. Онан кейін тіптен еттің өзінен тазартып алады. Сөйте-сөйте адамда иммун қайтып алады. Асқазан, бүкіл ішек, ағзалардың өзі сол иіске деген қарсылық иммундық пайда болады. Адамның сасық иіс шықпайды. Қазақта соғып суға шығады, бұға қалып шығады деген мақалдың өзінің астарында үлкен бір мән бар. Адам денесінен сонда таза иіс шығады. Ондай жағдайда сол бойдағы енді жалғанған біздің күнәлі көлеңкелеріміз немесе өзіміздің сүйегімізде деген шыққан бейнелер, осылардың бәрі жерге тартылу күші бойынша ол төменге қарай сырғанап жерге тартылып отырады. Ол үшін аяқ киім бәрі сондай толық болу керек. Сол бойдағы жерге тартылып жерге сіңгеннен кейін ол енді оның іштегі қалған оның жаңағы сұйықтығы бар басқа улар осылардың бәрі табанға қарай тартылады, табан арқылы саусақ арасында су болып шығады. Біреулер айтып отыр, мен енді арқамнан су шығады. Әрине ол осындай болады, ол әлі сол бойы мына денедегі тұрған мына құрттап кетеді, ет пен терінің арасында әртүрлі жәндіктер болады. Міне солардың өліп су болып шығуы болды. Менде кезінде қамшылаған кезінде талай кездесті мұндай. Ет пен терінің арасында кәдімгі тіптен анау жарылып қан болып шыққан кезде оның сасық иісі мүмкін осы әлем жайлап кететін уақыттарда болды. Түні сол үйден қашып шыққан уақыттарымыз да болды. Өзінен өзі анау сас қанып тұрған жарылған кезде оның иісі деген бір жарғанаттың иісі ма, өлгеннен. Қазіргі жағдайда да осындай өлген жыланның иісі шығады, тышқанның иісі шығады, тамшылаған кезде. Сондықтан бізге енді қазір тапсырма түсті, ауыздарын жауып жүріңдер, иіс қоятын сондай неменен қаншаға түсесіңдер деп. Содан кейінгі қазір мынау адамдағы біздің қазақ халқында қазір ата дәстүрінде біздің қалыптасқан қандай да осының перілік деген ол негізінде мына бүйрекпен байланысты. Бүйрек ауыратындардың бәрі сол бүйрекпен жалғанып кеткен. Себебі бүйрекке бүкіл қорқыныштардың ұясы бүйректе болатын. Міне сол қорқыныштар бүйрекке келген кезде адамның сол кіші дәрежесі бұзылады, адамның қуаттық жүйесі бұзылады, қорқыныш көп жағдайда жүрекпен емес ол бүйрекпен байланысты. Сол бүйрек арқылы барлық ағзаларға тарап отырады. Сол қорқыныштың жеңудің қазақ дәстүрінде, қазақтың біздің салтымызда, біздің осы әдемімізде, біздің өмірімізде осы барлық қыздарды 40 үйден туған әйелдің тәрбиесі, еркектің тәрбиесі, ол мына шариғат деген тек қана масқап тұрмыз, қазақтың да сопылық түрде дамыған. Яғни шариғатта керек еместерін електен өткізіп, қазақтың дәстүрінде мына үлкен осындай ақиқат түрінде жазылған. Қазақтың енді ата дәстүрінде онда тек қана шариғат емес, тарихат, мағрифат бәрі ақиқат тоғысады. Тек бір қана дәстүрдің өзінің осы біздің түрлі-түрлі амалымыз тұр. Бірақ оның бәрін қазіргі заманға сай енді қайттан оның бәрін жүйелеу керек. Қайтадан оның бізге енді оның бәрін білімін есе құсап арқылы жүрмей, біз керегін ғана алуымыз керек. Мінекей халыққа соны електен өткізіп беруіміз керек. Ата жолында мақсат сол. Оның қазір масқап сияқты бар жылда том-том кітап жазып ел биліктің заңы сияқты соның бәрін міндетті түрде білу деген ғалым ол да бір ақымақтық болады. Адам өзіне керегін ғана білу керек. Оқыған кезде оның бәрі бірден жатталып қалмау керек, жадыға тоқылу керек. Ол ұмытылып қалады, әрине ұмытылады керегі. Ал енді ақыл деген сол, естілік деген сол ұмытылған нәрсені сол қиын қыстау уақытқа түскен кезде, бір жағдайға түскен кезде ол дереу сені есіңе салып отырады. Мынандай қылсаң мынандай болады деген сияқты. Ол да мына жанның әрекеті. Яғни адамның жаны, рухы, басқа мына сегіз түрлі қуаттары бүкіл бәрі ол бірлікте жұмыс істеу керек. Барлығы айналып келгенде ғылыммен басқарылу керек. Мінекей ғылым деген ол біздің іштік меніміз, алла тағаланың жарлық қуатының оның ұшқыны соның бір өлшеуі болып табылады. Осындай жағдайда тағы бір қорқыныштың бірі қазір көп жағдайда біздерге келетін ата жолына келіп осыны ізденіп жатқандардың көбісі біреулері жесір, біреулері күйеулерін ажырасқан,
кейбіреулер әлі осындай өзінің отбасын құрмағандар болып налады. Бұнда жазды, мен енді кейде көп тапсырма берем, әрқайсың жалғыздық құдайға жарасқан әйелді адамдар болса, сендер тіреңдер, намаз жұмыс сұраңдар, бала табаң деп, соған үлкен жасқа келгендер әйелдер сұрапты, бізге сонда күйеуге тию міндетті ме деп. Енді ол да ол қорқыныш үстіне алып тұр. Бұл қорқынышты жеңудің бір ол тәсіл айналып келгенде, саған құдай күйеуді қоса ма қоспай ма, ол енді құдайдың өзі біледі. Оған сондықтан қалай да әрбір әйел өзінің ешқашанда жалғыз жүруге болмайды. Ол міндетті түрде бір некеменен құдай өзі бір жалғап қояды. Рухани болса да некемен байланып тұру керек, сондықтан ол ниеттен тұру керек. Ал енді мына күйеуге тимеген осындай кәрі қыздар болса, олар бәрі қасиетті, ешқашанда еркексіз әйел жеке жүріп меңгере алмайды. Сондықтан қазір біздің ата жолындағы барлық қағидалардың негіздерін халыққа дұрыстап түсіндіріп тарату керек. Ол қағидалар неден туады? Егер де қандай да болсын қасиетті әйелдер, аққуым болсын, мейлі басқа болсын, ол егер де тақуалығы болмаса, оның дұрыс мынандай өрісі, бой өрісінде дұрыс болмаса, онда ол қасиетті жұртқа ақыл айтушы бола алмайды. Және де ол тақуалық болып, сөзі дұрыс болмаса, білімі болмаса, ол ешқандай қасиет бекінбейді, ол тұрақсыз болады. Мінекей, бұны міндетті түрде ол білген дұрыс. Сонымен бірге енді кім шындық келтіретін болса, ол мынау Құран аруақтың мынау айтқан батасы сөзі Құдайдың келген хабар дейтін деп болса, хабар жеткізетіндер болса, олар міндетті түрде Құранның үніне жалғанып тұру керек. Ал Құранның жалғанудың өзінше біздің тексеретін шарттарымыз бар. Бұл бірінші, мынау адам Құранның жалғанған кез келген қасиетті әйел, еркек, ол кез келген мейлі ол қандай қашықтықта болсын, бір өзінің пенденің туған күн, жыл, ай менен оның ішкі рухани өмірін көрсете алу керек. Яғни соған жалғануға қабілетті болу керек. Бұны енді жан қуаты дейтін. Осындай жағдайда ғана ол өзін дәлелдей алады Құранына жалғанған. Оны кез келген нені тексеруге болады. Осы бір жерде отырып қазір деген мына байланыс дамыған. Осында мейлі ол Семейде болсын, мейлі ол Қызылорда болсын, мейлі ол Маңғыстауда болсын, мейлі ол Алматыда болсын, мейлі ол Масына басқа жерде болсын, осындай қасиетті аққу сұңқарларды, Құранға жалғанғандарды бірін бірін тексертіп сұратып отыруға болады. Кез келген адам көріп анау қалай болады, оның қателігін тауып отырып оның дәрежесін анықтауға болады. Сондықтан халықтың қазіргі жағдайда ең бірінші қандай да бір қасиетті аққу, сұңқар, біреуге осындай шындық келтірушілер, олар міндетті түрде өзі тақуа таза болу керек. Қазір ондайлар көбісі мына мен бата беремін, мен көріп келдім деп, бірақ жалған ат қойып, жасырынып, тығылып, атын айтпай сөйтіп жүргендер бар, жұртқа ақыл айтып, олар ешқандай да қасиетті емес. Қасиетті адам Құдайдан ғана қорқады, Құдайдан ғана жәрдем сұрайды. Ал өзі атын жасырып, өзі тығылып, өзін өзін қорғап жүргендер, олар перілікке жалғанып кеткендер. Олар перілік осында еркекте бар, әртүрлі мына латынша ат қойып, секір дейді, басқа дейді, сөйтіп ертеге туған күн жоқ, не жоқ. Әркім мүмкін енді дұрыс, енді мына суретті, қазір бейне суретті салу бұл енді ол міндетті емес, бірақ өзінің тым тіркелген жерінде, сұхбат құрған жерінде, халық алдында аты жөнін, туған күн жылдарын жасыру, ол ешқандай тектілік кеде жатпайды, ол қасиетке де жатпайды, ол тек қана шайтанның ықпалынан, сезімнен ғана пайда болады. Осыны біліңіздер. Кімде кім өзін қасиетті деп ақыл айтушы болатын болса, мен ата жолында деген болса, өзінің кім екенін ашық білдірсін халық алдында, жасырмасын. Ал кім жасырынады, оның бәрі жалған. Сондықтан енді мұндай жағдайда қазір қалай да кімде кім мен осы ата жолындамын, бата алып беремін деп дейтін болса, ол бірінші дем Құран үнімен жалғанып тұру керек. Әуелі сол бата алып беретін адамның мінекей сол сырқат белгісін, әруақтың не дегенін, аманатын жеткізу керек, соны орындату керек. Болмаса бата дегеннің өзі мына түсінген адамға адамның рухани дәрежесіне қарай беріледі. Мінекей бата мысалы біздерге керек.
Өйткені біздің ішкі дүниемізде ешқандай де жоқ, тазарып, ақталып бұдан өткеніміз, бізге енді Құдайдың не дегенді қандай жауап беретіні, оған бізге бата керек. Ал өзінің ішінде арамнан тазармай жүрген адамға, оған ненің батасы керек? Сонда оған айлақ не аманат береді? Сен әуелі ақтал, тазар, ішкі дүниеңді, отбасыңды дұрыста, жан жағын дұрыста, мінекей осылардың бәрі сен тазалына байланысты. Сен тазар, осыны меңгерген сайын Алла жолында соғыса білу керек. Алла жолында соғысу деген ол қолыңа қару емес, ол деген дұрыс сөйлеу керек. Және ешқандай да жамандыққа, неге келісім, пәтуа, пәтуашыл болуға болмайды. Егер де сенің үйіңде, отбасында өзің әйелің жаулықсыз жүретін болса, өзіңнің жаңа қызың осындай болатын болса, сен оған келісіммен, олармен бірге отырып, өзің жаңа мен намаз оқыдым, мен осындай тақып алдым деген оның бәрі әшейін бекершілік. Міне осындай жағдайлар біздің бәріміз басымызға өтті, бұдан өттік. Одан кейінгі қазіргі мынау көп жағдайда бізге сұрау болады, неге осы ата жолының жазбаларын, қазір біздің айтып жатқан нәрселерімізді, Құдайдан келген хабарларын, осы қазір білімді қауымдар, ел білеушілер, осылар неге түсінбейді деп. Әрине бұның бәрі қазір Құдайдың болып жатқан сынағы жүріп жатыр, қиямет сынағындамыз біз. Бұлардың түсінбейтін, олардың жүректері мөрленген, жалаң бас жүру деген ол қубастық жүріп, сондықтан ондай жалаң бас жүрген адамның міндетті түрде жүрегінде қалтқы қойылады. Яғни жүректегі адамның тағдырына байланысты ақпараттар ұрланбау үшін Алла тағала сөйтіп қорған қояды. Сондықтан жалаң бас жүрдің ба, аяннан да бәрінен де ажырайсың, тек қана сенің тағдырыңа берілген құпия немен өмір сүресің. Ромен болды. Оны сен қандай сөз айтсаң да, кәпірлік қылсаң да, Алла тағала өзінің тағдырына берген нұрын тамамдайды. Яғни өзің керек нұрыңды несімен таласың, өмірлерің соныменен. Бірақ саған маңдай жазуы ешқашан да жазымыстан озымыстан маңдай жазу ашылмайды. Сенің рухани қуаттарың ол бәрі тағдырларың, болашақ тағдырларың ол жазылмайды. Сен тек қана онан кейін тозаққа барып, өзіңді өзің ақтап, қайттан болашаққа бағдар таласың. Тозақ арқылы адам осылай не латындар көп көді. Тозақ ішінде кімдар мен адамдар жатын деген. Осындай жағдайда қазір мінекей мына жүрегі мөрленгеннен кейін бізге қазір елбасымыздан бастап жүректері мөрленген мұны түсіне қоймайды. Бірақ біздің мақсатымыз әрбір осындай өзінің ата жолына аяқ басып, мен қалай қазақтың дәстүрін беремін деген олардың қазір өз рухани қуаттарды өндіреді. Сен тақуалық қылған сайын, сен көлеңкең тазарған сайын, сен ішкі дүниең тазарған сайын, сол көлеңкелерің сенің өзің жақын туысқандарыңа жалғана береді. Сол сенің көлеңкелерің арқылы сен арқылы әруақтар өз жеті атаның көтеріле береді, жалғана береді. Сол арқылы қалған өзің маңдарға иман бересің. Яғни Құрандағы әр өзінің қауымын құтқармайынша Алла оны құтқарушы емес деген осы жағдай. Сондықтан әрбір осындай тақуалық жолына түскен, әуелі тазалық жолына түскен, оның бәрін бір бос кетпей, бұны сабырлық сақтау керек. Әрбір істерің, әрбір амалдарыңды жақсылықтан Алла тағала көбейтеді. Егер де біз осындай қауымды, осындай тақуалық ұстап, мейлі ол мына аққу сұңқар болмасын, мейлі ол қандай болсын, бірақ біз осыны қазақтың осындай жастарын, орта жасын, әсіресе үлкен жастарлар осындай дәрежеміз көбейген сайын, ол біздерден бөлінетін жақсылық қуаттар көбейе береді. Еліміздегі мына арамдықтарға сынап түсе береді. Бірте-бірте халықтың мысалы үштен бірі осындай келетін болса, бізде қазіргі мынандай опасыз білімділер, өзінің мына латынға деп сатылып жаңағы жатқандар, ғалымдар, мына жемқор ел билік, имансыз осындай атаққа жалып қалатын осындай біздің заң жазушы депутаттар егер де болмас еді да, олардың бәрін Алла тағала өзінің белгілі бір қуатменен ескертіп, оны қалай тәрбиеледі, ол Құдайдың қолында. Яғни біз қазір бұның бәрі себепшісі біз халық өзіміз, мінекей біз өзіміз осындай өзімізге азапты Құдайдан тілеп алып жатырмыз. Сонымен бірге қазіргі мынау елбасымыз мен латын таңбасымен біз көркейтеміз деп жатыр. Бұның бәрі жалған. Кеше ғана мынау орыс елінен үлкен бір ғалым шығып, Алтын Орда арқылы орыс халқын тараған, соның осын дәлелдеп жатыр. Яғни оның мұрағаттары деген Алла тағала енді осылай
өзге халықтарға қазақтың мирастарын дәлелдей бастайды. Себебі кер баба, кирилица жазбасы арқылы біз осы дәуірге дейін, осы бүгінгі заманға дейін қаншама ақпараттарды ғылым білім меңгердік, жалғандық, жермен көкпен осы арқылы жалғандық. Сонан кейін ол тасымалдаушы болып әруақ үніне айналды таңба арқылы. Енді соны біз жойып жіберіп, латын арқылы қайтадан жасау деген оның бәрі ұзақ жылдарға мүмкін дейді, бірақ ұзақ жылдарға созылып, біз барымыздан айырыламыз, мәңгіттене басамыз, ұрпақтарымыздың нәсілі азап. Осындай жағдай мына өзбек елінде басынан өтті, әзірбайжанда басынан өтті, ешқайсысы бұнан жақсы болған жоқ. Ал елбасымыздың осы латын таңбасы арқылы біз түркі халқымен жақындасамыз деген, бұл да жаратылыстың заңына ешқандай сәйкес келмейді. Түркі халқының қазығы, мирасқоры, барлық әулие әмбиелердің жиналған жерінде кеңдігімен де ол қазақ елі болып табылады. Бүкіл мұрағаттар барлығы қазақ елінде. Сондықтан оны бізден шыққан Қытай қазақтары болсын, бәрі олар болсын, олы біз оларға тартылмаймыз, қосылмаймыз, олар кетінше бізге кеп қосылу керек. Енді тағы осындай бір, егер де шынымен мына рухани батырлар болса, мына түрік лицейлеріне, мына түрік халқына біздің кері жазбаменен осындай оқытып, соны үйретсе жас балдармен, сөйтіп латын таңбасын оқыған балдармен, кері жазбасын оқыған таңбасын, кері лицейін оқыған балдардың арасында айырмашылық бар. Яғни кер жазуы деген қазақ жеріне талпыратын, жалғайтын бірден бір осындай бір жүйе болып қалыпты, таңбалық жүйе. Осыны қазір біздің мына ғалымдарымыз, елбасымыз азғырып, осындай үлкен қазақты зұлымдыққа алып келді, бірақ оның соңы бәрі олардың жеңісімен аяқталады. Онан бірақ біз ештеңе ұтпаймыз. Құрығын біз жеңдікте мақтанғанмен де айналып келген өзіміз ағайындарымыз талай тозаққа түседі, талай масқара болады, оның ұрпақтарды мен әкем осындай болған деп қалай ол мақтанады? Кім қазір мақтанып менің әкем ау айтса баған еді деп, менің әкем шәкәрімді айтқан еді деп, осындай жағдай осы нәубет қайтадан қайталанып жатыр. Осылардың бәрі мынау тағдырдағы бұрынғы опасыздық жасаған, сатқындық жасаған нәсілдердің біздің арамызға қайтадан оралуы. Кәнекей, осының бәрі өзіміз ағайындардың арамызда жүр. Бұл да бір мына ата жолының үлкен бір мақсаты, оларды ашықтау үшін бізге қазір қалайда құран үніне жалған сол аққу сұңқарларды қайта тәрбиелеу арқылы ағымыздан қалған аманат әлі ашылған жоқ, сол мөр ашуды жалғастыруымыз керек. Мінекей оған қазір мінекей әлі осыны тақып алып келген ата жолында жазып алған ізденіп жатқан осылардың қатарларын көбейту керек. Белгілі бір санға, белгілі бір жағдайға жеткен кезде оны әруақты бақылап тұр, мүмкін мөрге ұқсат береді. Біз жаңадан сапалы аққулы, енді сондай қателікке бармайтын аққу сұңқарларды дайындауға мүмкіндік болады. Қазіргі біздің көп келіп жатқан осындай аққуларымыз бар, бұрын жеңіл тұрмыспенен үйреніп қалған, қалай болса солай қалған, айналып келгенде шаң қиындай бергенде бір күн уақытта кейін осы құран дінінде мүмкін жалғанар. Қазір осында көбісі ниетіп біз құран дінінде жалғансам деп іздеп жүрген көбісі мақтан, соған жалғаннан кейін ол қайттан бұрынғы сезім күшейге жалғанып кетеді көлеңкесіне. Ең бізге тағы жауды өзіміз қолдан дайындаймыз. Мінекей дайындап та жатырмыз. Сондықтан бұл жерде тәртіп қатал болу керек. Бұл жерде бізде мына осындай жеңілдік деген маған деген ондай болмауы керек. Мінекей осыны дұрыс түсініңіздер ағайындар. Сонымен бірге тағы маған қойылып жатқан бір сұрақтар бар. Қазір көп мына жетім балалар көп, біреуі әкесі мен шешесін мінесі, балалар біреуі әкесінде қалады, бір жағы шешесінде қалады. Мінекей соның олы енді соның араларында қандай мынау міндеттер бар, солардың арасында қалай не істеу керек деген сауалдар бар. Мысалы осы сауалдардың бәрі жауабын дайын, әр елде ордалар ашылатын болса, әр адамы оны жалпылама, кәдімгі шариғаттағыдай бір мына шариғаттың мына ғалымдарындай бір жалпы пәтуамен емес, әр адамның тағдырына байланысты оған ақпарат берілу керек. Бірақ жалпы ақпарат біз айтамыз, әр адам тағдырын не істеу керек, не қою керек дегені, соны өзі құдайдың өзінен сұрау керек. Сондай дәрежеде біз сондай ақыл беретін мына ордаларды көбейтуіміз керек. Біз қалайда осыны халық арасына шындықты жеткізетін таза құлты, таза осындай тақуалығы мықты
Алла жолында мынау біздің қазіргі пейілікпен, шайтандықпен күресе білетін жастарымыз бар, үлкендеріміз бар, әйелдеріміз бар, ерлеріміз дайындай білуіміз керек. Қазір жағдайда көп еркектер жеңіп қалып жатыр. Жеңіп қалып жатқан себебі көтеріле алмайды, оның бәрі айналып келгенде әйелдерге кеп тіреліп тұр. Яғни дұрыс тамақ іше алмайды. Өз әркімге осыны мүмкіндік, мен сияқты түбір мүмкіндік бермеген, өз тамағымды өзім істеп оған қарсы тұрып, осындай бөлек тамақ қаншама болса, он шақты жылдан бері оны өттім, ондай жағдай әркімге беріліп бермейді, әркім оның қолынан келе бермейді. Сондықтан амал жоқ, сол жалаңбас жүрген, шалбар киген, тырнағын бояған әйелдердің қолынан тамақ жетті. Оның асап жатқан мейлі қандай тазарған құлшылығы бәрі көбісі босқа кетеді. Анау аса арқылы қайтадан өзіне кіріп алып отырады мінекей. Бұл жағдай мінекей қазір үлкен қазаққа үлкен қиындық туып отыр. Қасіретті екінші жағынан қазір біздің ел билігіміз, біздің мына білімді қауымымыз мына бас киімге жалпы мынау ар ұятты тыйым салып, оның орнына бәрін қазір біз қалай да бай ел болсақ, біз қалай да осы жерге ұқсаймыз деп мінекей осы қазір табиғатты да тоздырып, мінекей қазір осындай кезде қар жауып жатқан мынау біздің шығысымыздағы мынандай ауа райын болып жатқанның бәрі осы жердің құнары кетіп, тозуынан, табиғаттың мен жәндіктердің, өсімдіктердің өзгеруінен, біздің сасық иісімен уланып жатқаннан кейін оны құдай осындай жолмен тазартып жатыр. Бұның бәрі қазір бүкіл қымбатшылықтардың бәрі айналып келгенде еден пайда болып жатыр. Айналып келгенде біздің бәрі жерден шығатын өнімдер барлығын алып та біздің нарыққа айналдырып жібереді. Қазір көп жерлерде нағыз ақша салатын, қайтарымсыз ақша салатын жерлердің бәрін біз нарыққа айналдырып жібереді. Бүкіл тіптен жердің өзін жерінаменді қазір осындай жағдайға түстік. Мінекей қазба байлықтардың бәрін осы қалай болса солай пайдаланып ысырап қылып жатырмыз. Осы ысырапқа Алла тағаланың беріп жатқан жауабы мінекей бұның бәрі иманменен ел билікте ар ұят иман туралы қағида шарт сақталмағаннан кейін оны кәдімгі бұрын жатқан кодекс дейді, адамдық шарттар болмағаннан кейін бұл осындай көлеңсіздік жалғаса береді. Оның арты бәрі айналып келгенде біздің елбасымыз кенеттен қаза табуы болуы мүмкін, ел биліктердің арасында үлкен бір дүрбелең болуы мүмкін, осындай жағдайға апарып соқтырады. Мінекей ол қазаққа керек емес. Қазіргі тыныштық жағдайда осылардың бәрі өзара келісімменен, өзара шешімменен беру керек еді. Бірақ оған біздің бірінші мына білімді қауымымыз көнетін емес. Мінекей бәрі ақын жазушылардың бәрі өздерінің аттарын қысқартып алланың қарғысын жинап жатырмыз. Біз қалай да біз орыс болмаймыз, оп еп керек деді. Құдай онсыз сендерге нәсілдеріңді аздырамын деп уәде беріп жатса, оны тыңдап жатқан қазір біздің білімді қауым жоқ. Әртүрлілерден осы латын таңбасы дегеннің өзінде оның негізі көтерген баяғы шаңғытбаевтан бастап өзіміздің мына жалған шала ғалымдарымыз, мінекей бұлардың бәріне қазір бізге қаражат жоқ. Кері жазбасының таңбасын дәлелдеуге, оны қайта қайта айтып жатырмыз, соны іздеттіруге, соған бір адам жіберуге біздің мүмкіндігіміз жоқ. Көп нәрседен қазір бізді жан жақтан қысып қырқып, қалай да адам жолын дамытпауға, қалай да бізді алға жүргізбеуге бізге өзімізбен өзімізді де күрестіріп қойып отыр да. Міне іштен шыққан жау жаман деген қазір ата жолының ішінен қазір кезінде керек керемет қос бата берді, керемет болды дегендердің өзі қазір бізбен қарсы соғысып жатыр. Міне ал аман болайғанды келесі сауалдарға жинастырып осылай жауап беріп отырамыз енді.